Бүгін сабақта жартын толық шағылуын қарастыратын боламыз. Қазір қарап отырсаңыздар, міне, жарық сәулесі міне, шыныға келеді. Екі рет сынып тұрған байқаусыздар, иә? Так, енді түсу бұрышын тағы да бір рет қайталап жүрек. Түсу бұрышы қайсы, сынып бұрышы қайсы екен, иә? Так, түсу бұрышы қазір қарап отырыңыздар. Түскен сәулемен нормаль жүзудің арасындағы бұрыш, түсу бұрышы. Енді сынып бұрышын қараңыздар, мына жерде сынған сәулемен нормаль жүзу арасындағы бұрыш. Түсу бұрышы сынып бұрышынан кіші болып тұр. Не себепті? Себебі шынның оптикалық тығыздығы үлкен, ал ауаның оптикалық тығыздығы аз. Яғни оптикалық тығыздығы үлкен ортадан оптикалық тығыздығы аз ортаға жарық сәулесі сынған кезде бізде түсу бұрышы сынған бұрышынан аз болатыны туралы өткен сабақта айтқанбыз. Енді бүгін сабақта жарықтың толық шағылуын айтамыз. Мен қазір бұрыштарды үлкейтейін, түсу бұрышын. Сонда не байқайсыздар, қараңыздар. Түсу бұрышын үлкейтетін болсам, түсу бұрышын үлкейтетін болсам, менде сынып бұрышы қандай өзгеріске ұшырады? Сынып бұрышы менде де үлкейе бастады. Так, тағы да түсірем. Так, сынып бұрышы, қараңыздар, сынып бұрышы сынған сәулемен нормаль жүзудің арасындағы бұрыш үлкейіп жатыр. Біртіндеп мен тағы да түсу бұрышын үлкейтем. Түсу бұрышын үлкейткен кезде не байқайсыздар? Жарық сәулесі тек шағылып кетті. Яғни бұл толық шағылу дейді. Яғни жарық сәулесінің барлығы бір ортадан екінші ортаға өтті, сынады. Бірақ бір бұрышқа келген кезде не, сынып бұрышы 90 градусқа тең болады. 90 градус, қазір 90 градус болып тұр міне. Сынып бұрышын сәл шешсем, сынып сәулесін көретін боласыздар. Міне, сынған сәулені көресіздер. Бірақ тағы да түсу бұрышын кететін болсам, онда сынып бұрышы бізде мына 90 градусқа тең болады. Яғни сол кездегі түсу бұрышы, мына түсу бұрышы бізде критикалық бұрыш болады, шеткі бұрыш. Яғни ол ортада түскен сәуле толығымен ішке шағылып кетті. Яғни екінші ортаға сынбайды. Яғни бұл жерде түсу бұрышын үлкейте беретін болсақ, не, үлкейте беретін болсақ, біз тек шағылу бұрышын ғана көре аламыз. Ал жаңағы критикалық бұрыштан кіші болған жағдайда біз қайтадан екінші ортаға сынатын сәулені көре бастаймыз. Яғни бұл жарықтың толық ішкі шағылуы деп аталады. Оптикалық тығыздығы үлкен ортадан, оптикалық тығыздығы аз ортаға өткен кезде жарықтың толық ішкі шағылуы, яғни сынып бұрышы 90 градусқа тең болып, және толығымен жарық ары қарай тек шағылу ғана құбылысын айтатын боламыз.